Андижан мороженое, Андижан мороженое дегенді көп естиміз да? Иә, өздері местный мороженое сияқты да, местный ма да өздері? Бренд мороженое дейді ғой. Қайсысы, не бар ішінде? Өздерінен шығады. Андижаннан шыға ма? А, негізі көп заттың бәрі өздерінен шығады. Анау не зат ішіндегі қоңыр карамель ма? Да, карамель. Екеу алатсың ба? Иә, енді. Тағы біреуін беремін. Қарайын дәмін. Күшті сияқты. Толтыр, толтыр, маған толтырып сал. Күшті екен. Жақсы екен. Жақсы ма? Бәрінікі бірдей бола ма? Андижан десе болды ма? Андижан десе басқа да бола ма, басқа Андижан? Қандай болады тағы? Мынау. А? Bu Andijanning мороженое. Тағы да Андижан дегендер бар ғой. Болды ма, бердің бе? Иә. Болды, рахмет. 5000 сомнан екеу алдым, 10 мыңға. 5000 алдың ба? А, 5000 сомнан алдың. 5000 сом. А, 200 теңгеден сонда. 200 ба? 200 теңгеден. Иә? Нормально ма? Арзан ба? Зато жақсы, дұрыс. Бізді деген Гүлекеңнің сөмкесін іліп алдым ғой. Мына микрофон жанып тұр. Бізді деген жаяу жүрдік, автобуспен жүрдік, метромен жүрдік, шаршадық бүгін. Енді пойызға мініп көру керек еді негізі. Бұлардың пойыздары бар ғой, ерекше европейский стандартта, білмеймін, андай басқаша пойыздары бар ғой, новый пойыздар екен, ұшып жүретін. Оған бірақ уақыт жоқ уже бізде. Оған уақыт жоқ. Бүгін соңғы күн. Самарқанд қалада барып келу керек еді. Оған уақыт болмай қалып жатыр. Асықпай келу керек. Келесі жолы. Келесі жолы, может, көреміз, басқа жаққа барамыз ба? Онда көреміз. Қайда барайық? Жаза кетіңіздер. Мә, бар деген жаққа бара бересің бе? Иә. Көше, міне тағы да тап-таза, мына қарашы көшелер. Ал бір лас жоқ. Жалтыраған цвет, көгалл, көккімбек. Тап-таза, тап-таза, әңгімесі жоқ ешқандай. Күшті. Ал көшелерін тағы да көріп тұрсыздар, міне кілең Шевролет қой. Шевролет Нексия. Кофе с собой 10 мың дейді ғой. Қайсы? 10 мың қанша теңге? 10 мың. 400 теңге. Қайда? 400 теңге ма? Иә, 400 теңге 10 мың. Үйренетін сияқтымыз уже соған. Жай, үйреніп келатыр уже бұл сомға да. Бірінші жаман пәтер болдық қой. Иә, ақшасын айыра алмай. Қайта-қайта санап. Айыра алмай, мынау қанша-қанша деп. Қайта-қайта санап. Бізге, біз меніңше көп ақша сияқты, бірақ ол деген дым емес болып қалды ғой, андай не. 10 мың сом дейді, құрсын. 10 мың дегенде пәтер болдың ба? Иә. 100 мың дегенде. 100 мың дегенде шошып кетесің ғой. Оларша дым емес екен, оларша ақша тиын болып қалды сонда. Ал барып алайық енді баратын жерімізге. Мына жер біздердегі ана Республика сарайы сияқты ғой. Концерт нелер болатын жер. Бұл жерде бір нәрсе болайын деп отыр деймін. Адам деген аға жаға толып жүр. Біз көшеде адам жоқ, адам жоқ деп сөйтіп жүрдік қой, Гүлеке. Көшелерінде адам жоқ, адам жоқ деп жүрдік қой. Енді-енді шығып жатқан жоқ, адам. Бұл жерде аға жаға толып жүр ғой. Сұрайыншы, мына жерде ақша ауыстыратын сияқты. Ана жерде валютер жүр, сұрап қарашы ал, қанша екен. Қаншадан алады сыр? Та, билет та. Валютчик емес, концертке билетке сатып жүргендер болып шықты ғой. Миллион дей ма, миллион дей ма, бірдеу дейді, соны қанша дейді. Мына жерде шетелдіктер тұр. Қай жақтікі екен, бір, бәрі бір турмен келген адамдар сияқты. Бұл жерде үймелеп жиналып тұр екен. Не болды, Гүлекең ал дейді? Миллион деген өзбек. Кассада билет жоқ дей ма? Жоқ, жоқ. Кассада билет жоқ дейді. Бұл кісілер алып сатып жүрміз онда? Алдыңға қатар 400, 500 деп өйстіп артқа қарай кете береді екен, арзандап 100 мыңға шейін. 400 мың ба? 400 мың, 500 миллион дейді. 500 мың дейді. 500 мың ба? Иә. 500 мың қанша білесің бе? 20 мың теңге? Алды 20 мың болып тұр онда. Мә. Сосын 100 мың да арзаны? Арзаны 100 мың. 100 мың, 4 мың теңге. 4 мың теңге. А, ең арзан Біздің төрт. Қазақстанда да сондай ғой, алдыңғы қатар. Иә, иә. Қымбат болады да. Енді Миллион деген группа екен, сол миллион деген группаның концерті дейді. Осы ненің Өзбекстанның атақты топтары болып тұр ғой. Жұлдыздары. Ой, шаруамыздан қалмай-ақ кеттік. Кеттік, былай қарай кетеміз ғой. Былай ма? Ана жерде бірдеңе сатып тұр екен, қарайын деп едім, не екен. Салқын ішімдік дейді. Білмеймін, көрейін деп не екен. Қанша деді? 2000. 2000 сом. 80 теңге ма? Не екен? Тәтті, Квас па? Квас, квас, тәтті. Бұл квас па анда сонда? А, квас па? А. Бәрін дәмін татып қарап жүру керек. Тағы бір стакан бере қойыңыз. Тағы біреуін. Тағы да біреуін. Yana bitta. Тағы біреуін. Адам деген шулап жүр мына жерде дейтін. Мына не қанша? Не дейді, кукуруз ба? 15 ming. 15 мың? 10 ming, 15 ming. Bering bundan. Не дейді? 10 мың, 15 мың дейді. 10 мың 40 теңге ма? Анау 10 ма? мың 400 теңге ғой. А, Жоқ. А мынау қанша? Men sizga qaytaraman. Мынау қанша? 2. А, 2 мың да. Не ауыз тиді ме? Жақсы екен. Ауыз тиді бәрін. Бәрін жақындап кетсең бәрі ауыз тиді, ауыз тиді. Жақсы екен. Сонымен не болып кетті? Стақан сок 80 теңге. 80 теңге да, 2 мың сом. Иә. Кукурузың қанша деді? Кукуруз 15 деді. 15 мың деді. 10 мың деді ме, 15 мың деді ме? 15 мың. 15 мың болса қанша? 5 мың 200, 600 теңге. 600 теңге. Бірақ тәтті екен. Ауыз тидің ғой, иә. Сияқты да. Бәріне ауыз тиіп келатыр әйтеуір. Бұйырған. Мына жер Остин деген тағы кілең Шевролет тұр ғой. Толып тұрған. Шевролеттен басқа машина жоқ. Біз жақындатып па болса?